Бүгінде 37 мың жеке тұлға жалпыға бірде декларация тапсырған. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы мемлекеттік кірістер департаменті басшысы Нұрлан Рахымғалиев мәлімдеді. Еске сала кетейік, 2024 жылдан бастап декларацияны уәкілетті органдарда тіркелген бизнес өкілдері және олардың жұбайлары тапсыруы тиіс. Бұдан бөлек баспасөз алаңында банкроттық мәселесі де сөз болды. Толығырақ сюжетте. 2021 жылдың бірінші қаңтарынан бастап, Қазақстанда кезең-кезеңімен жалпыға бірде декларациялау енгізілген еді. Негізгі мақсаты – әділ салық салуды қамтамасыз ету, сыбайлас жемқорлық пен көлеңкелі экономика деңгейін төмендету. Батыс Қазақстан облысы бойынша жалпыға бірде декларациялау жүйесіне шамамен 617 мың адам енді. Бүгінгі таңда мемлекеттік қызметшілер мен оларға теңестірілген адамдар, бюджеттік ұйымдар мен квазимемлекеттік сектор қызметкерлері, сондай-ақ олардың жұбайлары декларация тапсыруға міндетті. Бұл нысан тапсыру, кіріс декларация деп айтамыз, кіріс декларацияны тапсыру ешқандай қиыншылық жоқ. Неге десеңіздер, Қазақстан елімізде осы мемлекеттік информациялық жүйеде тіркелген мүлік міндеттемелердің барлығы информация мемлекеттік кіріс комитетінің ол барлығы бар, оны толтырып қажет жоқ. Тек қана сіздерге толтыру керек, сыртта шет елдерде бар активтер болса, ақшалар болса, үйде болған қолма-қол ақшалар болса, сол туралы мәлімет керек. Бұдан бөлек жеке тұлғалардың банкроттығы мәселесі де қаузалды. Өткен жылдың наурыз айынан бастап Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы заң күшіне енді. Соттан тыс және сот арқылы банкроттық рәсімдерді қолдану үшін төлемін болмау мерзімі есептеген нақтылау борыштары бойынша бір айлық көрсеткіштен кем төлемдерді өтеу болып есептелмейді. Ал коллекторлық агенттерге берілген шарттар бойынша өңдеуді болдырмау мерзімі құқық берілгеннен кейін соңғы төлем жасалғаны күннен бастап есептелетін болады. Реттеу мерзімі өзгертулер мен төлемдердің болмау мерзімі 12 айдан асса қарыздарды реттеу талап етілмейді. Заң қолданысқа енгізілген күннен бастап Батыс Қазақстан облысы бойынша 419 мыңға жуық сомаға 316 азамат банкрот деп танылды. 85 азаматқа қатысты рәсім жүргізілуде. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.